Айсұлу каку? Не үшін келдің? Неге түнімен трубканы көтермедің сен? Возможность болмады, кеше басқа заттарды көтердім де жігіттермен ше. Надеу бар, вот сенің достарың жартысы алқаш, жартысы тикток түсіреді. Бека нормально ғой, ішпейді, чекпейді. Ана қызын қайта-қайта сторисқа сала беретіні болмаса, чорт подкаблук. Бәрі сондай чорт подкаблучник болса ғой, атауынке ажырасқандар жиналып қалды. Сол ажырасқанның кесірінен ғой бәрі ішіп, шегіп, тикток түсіріп кеткен. Атақ нормальный жігіттер олардың бәрі. Нормальный жігіттер қарызға ақша алып ставка қоймай, түсіндің ба? Мараттың кінәсі жоқ еді ол. Бәрі венер ғой 2 метрден салынмаған. Сен өмір өзің достарыңды қорғап аласың. Все, давай. Кейін кеттік караокеге. Ішеміз, қыдырамыз, билейміз таңертеңге дейін бүгін. Серьезно ма? Серьезно, жаным, мен сені жақсы көрем ғой. Өтірікші, бүгін Мараттың туған күні ғой, мен білем, просто мені под шумок шақырып атсың. Мен отношенияларымызды укреплять етейін десем, сен неге осындай қастандық жасай бересің постоянно? Давай кеттің. Ладно, под шумок шақырсаң